қоштасу неткен қиын еді. Сүйіктісінен айрылғандарға таныс сезім шығар. Ішкі дүниең босап, кеуде де сондай тыныштық орнайды. Түн батса жүрек сыздап, ұйқыға шығып, уақытта сенің жауың сияқты өтпей қояды. Мұндай жағдайларда жылане, жыламане, бәрібір ештеме шешілмейді. Керісінше стресс. Онсыздақ шаршап жүрген ағзаны одан сайын күйретіп, тері, шаш солғын тартып кетеді. Депрессиядан шығу үшін өзіңді қолға ал. Жаңару үшін шопинг, шопинг, шопинг. Сөмке, аяқ киім, көйлек. Жаның қалаған заттың барлығын сатып ал. Киіп алып өзің тамсан. Сұлулық салондарына саяхат. Енді сондай көп ақшаң болмаса да шашыңды қидыртып, боятып, сәнін келтір. Тепті болмай жатса үйде де сұлулық салонын ашып жіберіп, түрлі эксперименттер жасап көр. Осы дана деп болып кетпесең, тартымды пішін. Диета бастаймын, тазаланамын дейтіндерге тура осы сәт қолайлы. Кеткен адамға деген ашуды тамақтан алып, жақсы етіп тазаланып алуға болады. Жалғыз қалмау. Жалғыз қалсаң бітті, көз жасың келіп, қайдағы жоқты есіңе алып, өз-өзіңді аяп, жынданып кете жасайсың. Қайта, 12 мүшем сау. Туған туысы маман. Аллаға шүкір деп, жақындарыңның, достарының арасында бол. Романтикаға берілмеу. Сәтсіз. Бір жақты махаббат туралы ән. Фильм тыңдамау. Көрмеу. Одан сайын жігеріңді ауыртасың. Керісінше, Глория Гейнердің «I will survive» деген сияқты жігерлі өлеңдерін тыңдауға тырыс. Сен күштісің, әлі талай жанды кезіктіресің. Өзіңе сенімді бол. Уақыт бәріне емші. Ал шындығында, түнде, жалғыз қалғанда, сол бір адам түсіңде жүреді. Ойыңнан кетпейді. Жалғыздауға шыдау керек. Сабыр керек. Уақыт бәріне емші. Айтуға оңай болса да, бұл шындық. Осыны түсіне біл. Құрметті көрермендер, сүйіктілеріңіздің сүйіктісі болыңыздар. Ал болмай жатса, мына айтылған кеңестерге көңіл бөліңіздер. Автор Айжан Нұр. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.